Ай, Зубайра. Ау. Анау байқап жүрмін, анау немере қызың бой жетіп қапты. Ол қызды енді тездетіп ұзатпайсың ба ма? Ұзатамыз теңін тапса. Теңі біздің үйде жүр ғой. А? Ана біздің балада жер жетіп үйленетін жасқа келіп отыр. Ойпырмай, қызын сұрай салса, бере салатын кім деп тұрсың? Ай, жоқ, енді сұрай салғанда көресіңдер ғой. Қандай өзі балдарың? Ой, бала жақсы. А? Бала жақсы, алтын белгімен бітірген. 2 диплом, қызыл диплом бар. Ішпейді, шекпейді. Мынау артық жүріс жүрмейді, мінекей. Штрафы жоқ, кредиті жоқ, сотталмаған, мал орламаған, қыз орламаған. Қайдан табасың ондай жігітті, айтшы? Ойбай. Балаңның есі дұрыс па өзі? Не бопты? Не бопты? Әй, сотталмаса, ішпесе, шекпесе, қыздарға бармаса, қарызы болмаса, кредиті болмаса, штрафы болмаса, ол қандай бала ол? Әзілдеп отырмын. Таза далбан. Өз баламды өзім білем ғой. Бере бер қызыңды, қорқпа. Нормально өмір сүріп кетеді. Өтіп кетсін деп әдейі әзілдеп айтып отқаным ғой. Сөйтіп ана кімдерге сап берсеңші ма кеше қазғаса жал жайылған. Сап бер сусыннан жемшидектен. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыз? Жағдайың жақсы, аман есен? Қалай? Тойды аман есен өткізіп алдыңыздар ма? Өткізіп алдық. Келмедің ғой тойға? Ой, жұмыстан босаймадық қой. Естіп алдым, арақсыз өткізіпсіз ғой? Арақсыз өткіздік. Зор болған шығар, арақсыз. Ой, мынандай ғой арақсыз қызып болады. Құдай қаласа той өткізсем, арақсыз өткізем ақсақал. Бәрекелді, ниетіге жет, Иә, Құдай қаласа. Қалай, жақсы бола ма екен өзі? Жақсы болады екен. Бірақ кейде ойлап қоям, осы арақпен өткізгенің де бір пайдасы бар ма деп ойлап қалам. Қойыңызшы енді. Мынау арақ қойсаң, кімнің шошқа, кімнің ешек екенін ажыратып аласың да. Қалай? Мынау араққа тойған қатындар шошқа құсап шыңғырады екен. Еркектер ешек құсап ақырады екен да. Соны бір анықтайтын уақыт келіп қалды негізі. Біраз ешектер мен шошқалар ұнамай жүреді жота. Маған кеше тойда да бүйтіп қарап, ұнамай отырды біраз. Мейлі құтты болсын ба? Көрді ма? Кез келген ақын мынау өлеңді алғашқы шығарғанда анасынан бастайды. Мысалы, бір ақын былай деп бастапты. Айналдым ана деген үш әріптен келемін күш алып мен. Мейірленіп маңдайымнан бір иіскесең, кетермін көкке самғап шалып кең дейді. Қараш, міне. Ақсақал деймін да, осы сізден бір нәрсе сұрайшы деймін да, ұмытып кете беремін. Мынау осы ана менен шеше дегеннің айырмашылығы неде? Өте дұрыс сұрақ қойдың. Шеше деп тек қана туғанды білетін әйелді айтады. Бала туғаннан басқа жұмыс жоқ. Ана деп? Ана деп, сол туған баланы саналы, сапалы, білімді, әдепті, инабатты, ибалы, иманды қылып өсірген әйелді ана деп айтады. Содан ғана біздің қазақта өз шешеңнің деп боқтайтын. Анаңның демейді ғой. Ана демейді? Өйткені ананы қастерлеген. Қайда жатыр десеңші? Әңгіме қайда жатыр. Сондықтан аналарды қадірлеу керек. Дұрыс айтасың. Қалайсыз? Жағдайың жақсы, аман есен? Қалай? Мекке Мәдинеге аман есен барып келдіңіз ба? Шүкір, Алланың амандығымен барып қайттық. Дұрыс екен. Қалай? Керемет. Айтып жеткізе алмайсың. Мынау бұрынғылар айтушы еді. Бұл Меккеге бармағанға бір арман, ал барғанға мың арман деп. Кеше ғана келдім, бүгін тағы кеттім кеп отыр. Сағынып отырсыз ба ата? Енді айтып жеткізе алмайын. Қандай екен өзі енді бұлай? Адамдары керемет. Кішіпейіл, кешірімшіл, ізетті, инабатты, ибалы. Жоқ ондай. Мынау, бәрі. Керемет десеңші? Керемет. Ақсақал, құрмасын жедіңіз ба? Ойбай, талынан үзіп жедім. Зәмзәм су іштіңіз ба? Зәмзәм суды бұлақтың көзінен іштім. Ақсақал, қара тасты сүйдіңіз ба? Қара тасты? Қара тасты? Сүйгенің не? Засос салдым ғой. Құшақтап тұрып, ой бір құшырланып тұрып, засос сап кеттім ғой. Тағы барғым кеп отыр. Барғанға бір арман, бармағанға мың арман деп. Мінекей, ал, нәсіп болсын, ал, қолын жай. Алла саған да нәсіп етсін.
О, ақыретке дейін ұрпағыңа нәсіп етсін. Бір емес, бірнеше рет барып нәсіп етсін. Аумин, Жүр аумин. тәспі, жайнамаз алып келген. Сәмсәм су ішіп кетемін. Халавлайдым, халавлай. Ассалаумағалейкум. Қалай? Амансыздар ма? Жақсы. Жүріпсіңдер. Өзіңізді көріп қалып, арнайы бір сәлем беріп амандасайықшы деп келдік. Бәрекелді. Мына қарияға сәлем берсе өсесіңдер, өнесіңдер. Иә. Ақсақал, осы бүкіл жұрттан естиміз да, осы сізді жас кезінде сұмдық болған дейді ғой. Сұмдық болғанбыз, от болған ғой. Қош? Ей, сіз айтады ғой, ақан сері бір жас салдармен бірде жүрген дейді ғой. Кім айтты? Қатар жүрген дейді ғой. Кім айтты қатарды? Ой, естідім ғой. Өтірік. Оқ бой алда жүргім, көш бой алда. Не дейді? Ол мен жүрген жерде жүре алмайтын олар. Түйшті ол деген. Сұмдық едім ғой мен. Ой, мен ән айтқанда бар ма? Мен айтқанда дала тұнатын еді ғой. Мынау бұлбұлдардың үні өшетін. Не дейді? Анау тұрмысқа шығайын деп отқан қыздар жігітінен отказ беріп жіберген ғой. Досымды естігенде. Анау қойында жатқан байынан отказ берген қатындар. Келіншектер, сондай болған, сұмдық болған мен. Оны айтасың, емізөлі бала емшектен отказ берген ғой. Мына сөйтіп бұрылып қараған ғой, мына кімнің дауысы деп. Айтпесе есі дұрыс адам емшектен отказ бере ма? Сен отказ бересің бе емшектен? Ой, жоқ ой, 40-қа келсем де отказ бермесе. Сондай болған, мен сондай әнші болған мен. Ақсақал деймін да. Табиғаттың өзі сіз тыңдап қалатындай, сонда не ән айтқансыз? Мен ба? Я люблю тебя до слез айтқам ғой мен. Бірақ әнмен шықтым ғой. Мықты болған, мықты. Не деген табиғат деймін да. Сұлулықтың әлемі ғой бұл табиғат деген. Терпила! Конвой! Дверь! Закрой дверь! Қалеке? Маргалы выколю! Қалеке? Не болды? Тыныштық па? Тыныштық, не болды? Қайдан кеп болдың? Не, сонша айқайлап жатсыз? Әкім болуға дайындалып жатырмын. Әкім болу үшін жөні түзу сөз айтып, халыққа уәде беріп, үйрену керек қой сондайды. Оның бәрін үйреніп алдым. Енді? А вдруг взяткамен ұсталып, түрмеге түсіп қалсам ше? Адам артын ойлап жүру керек қой любой время. Сол ма? Дұрыс екен. Дұрыс екен. Терпила! Маргалы выколю! Твое место в парасе! Дұрыс. Ай, сол оқып жатсыңдар ма? Оқып жатыр көке. Сен қайда оқып жатсың? Жемпиде оқып жатырмын ғой. Жемпи емес? Жемпи деген қыздар оқитын жер бұл. Білмеймін, үйдегілер түсіріп жіберді ғой сияққа. Бармайсың, әйтеуір заочный оқып бітіріп аласың деді ғой, дипломыңды алсаң болды деді. Ой, сен қайда оқып жатсың? Ампиде. Ампи емес? Алматы мемлекеттік пед институт деген сөз ғой. Болды, түсіндім. Жақсы екен оқуларың. Ол оқудың не істейсіңдер? Ой, диплом керек қой. Диплом керек болғанда бәрі сатылып жатыр. Сессияны ақшамен жабасың, экзамен, емтиханды ақшамен жабасың, дипломды ақшамен сатып аласың. Қазір сондай болды, рахат болды ғой. Ой, анау Ленин атамыз айтқан ғой, оқы және оқы деп. Сосын барып оқып жатырық қой. Кім айтса Ленин айтқан деп? Енді Ол Құранда айтылған ол. Ленин сендерді ақымақ қылып жүр осы күнге. Бәсе бар ғой ше, сол бар ғой, сол айтпаған сияқты да Сол айтпаған ғой ол, Құраннан алған ғой. Құранда жазылып тұр ғой. сол айтты деген деп жүр. Жоқ. Мысалы мына Ленин ақымақ негізі. Лениннің орнында болсам бар ма? Мен оқы және оқы емес. Үйлен, және үйлен деп айтар едім. Неменеге? Ай, халық санын көбейту керек қой. Мына Қытай 1,5 миллиард. Сол жаңағы ақылды, білімді болғаннан көтеріліп жатыр ма? Жағдайы, халқы көп. Экономикасы көтеріліп кеткен. Мына халықты көбейтпей, мынау далбаса тірліктің бәрі. Халық көбейсе, экономика көтеріледі. Ақсақал, сіз негізі бар ғой, жоғары жақта отыратын ақ кісісіз ғой. Жоғары Біздің ауыл бағаламайды негізі. жоғары жақта мен сияқтылар отырамайды. Жоқ, честныйлар болмайды ондай жерде. Шли честныймын ғой мен. Шлистің. Ленин сияқтылар керек. Ленин сияқтылар керек. Болды. Адамда деген намыс болу керек. Мынау қазақтың ұлттық болмысын қайттан ояту керек рухымызда. Дұрыс айтасыз. Соны біліп жүріңдер. Ақсақал, осы сізден бір нәрсе сұрайыншы деп едім. Сұра? Осы қазақ болып тұрып, орысша сөйлеген күнә ме ақсақал?
По-моему, күнә емес. А? Атак сөйлеп жүр ғой. На то пошло бар ғой. Аль-Фарабидің өзі жеті тіл білген ғой. Қойш. Ну, по-моему, күнә емес ол енді. Шлей күнәға жатпайды енді. Енді походу көресің ғой. Ол енді мысалы бар ғой, мен саған айтайын да. Короче, былай ғой. Мысалы енді мегаполис болдық қой біз. Арасында орысша қосып сөйлеу керек енді. Қойш. Алматы, Астана сияқты. Айтпесе мегаполис тап қояды ғой. Обидно болады да. Сондай ма? Че там өзің қалай? Уақытың бар ма? Нормально. Паромку пропустим. Я не против, Да, пошли. Базара нет, пошли. Assalamualaikum, Aksekal. Алейкум ассалам. Как вас дела? Откуда? Я Африка. Африка. Да. Ой, молодец. Что делаешь? Да, я хочу спросить. У меня есть один вопрос. Я очень важный. Я люблю казахский. Я хочу жениться казахский. Жениться казашки? Да. Нет, не будет. Зачем? Нам самим не хватает девушек. У вас один мужчина, 4 девушки. Вот статистика твой. Да. Теперь нам самим не хватает. Один мужчина у нас женится на 4 Ну, девушки. я нужно просто один. Просто один. Я человек. Зачем? Я котом кстати. Одну минуту, пожалуйста.